Иә, Қарағанды қара үзіп тұр. Демек, өзге өңірлер өздерін қамшылаулар керек. Бұл ретте Алматы облысы республикалық маңызы зор жаңа зауыт ашыпты. Қаратал ауданының Бестөбе ауылында орналасқан металлургиялық комбинат айына 400 тоннаға жуық таза кремний өндіре алады. Иә, бұл элемент негізі жаңа технологиялар саласында кең қолданысқа ие. Жуырда жұмыс тоқтап қалған бұл зауытты Қазатом өндіріс ұлттық компаниясы сатып алып, франциялық инвесторлармен бірлесе іске қосыпты. Кәсіпорынға 230 миллион евро инвестиция тартылған. Кремний электрондық өндірісте және күн энергиясын игеру саласында таптырмайтын элемент. Қазақ жері бұл шикізатқа өте бай. Ашылған жаңа зауыттың Сарыгөл атты өз кеніші бар. Кен барлаушылардың айтуынша, ондағы шикізат, яғни табиғи кварцтың қоры 1,5 миллион тоннаға жетеді. Зауыт өніміне сұраныс сырттан түсіп отыр. Жылдық қуатымыз зауыттың 5000 тонна. Негізгі тұтынушыларымыз Жапонияда, Алманияда, Ресейде орналасқан. Бұл зауыт Қазақстан-Франция арасындағы ынтымақтастықтың жемісі. Өндіріс орны 2 гектар аумақты қамтиды. Зауыт заманауи еуропалық қондырғылармен қамтамасыз етілген. Негізгі өнім металлургиялық кремний. Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев пен Франция президенті Николя Саркозидің келісімінің арқасында үлкен жобалар басталмақ. Мақсат жаңа технологияларды Қазақстанға трансферттеу. Бұл зауыт соның бастауы ғана. Болашақта Астана мен Өскемен қалаларында фотоэлектрикалық модульдерді құрайтын зауыттар ашылатын болады. Дәл осыған қатысты Қаратал ауданының 300-ге тарта азаматы жұмыспен қамтылды. Комбинаттың өндіріс қуаты айына 391 тоннадан асады. Мұнда күніне 14 тонна таза кремний өндіріледі. Мұны осындай кремнилер. Бұны көптеген жаңағы аппаратураларына, телефондары сотовый дейміз, соларға қолданылып қосылады, қоспасы. Комбинат құрамында арнайы зертхана бар. Зерттеу бұл элементтің сапасы барлық стандартқа сай екенін көрсетіп отыр. Болашақта зауыт қуатын еселеу жоспарланған. Данияр Болысбекұлы, Мұрат Қазтұрғанов, Қазақстан ұлттық арнасы, Алматы облысынан.